да? Сегодня открыт магазин «Ванзон». Вы можете приобрести специально для вас это замечательный открытый память, цифровые странички, а также под красный свет логотип нашего клуба. Давай! Наши Юра, Джистин, Рахмет, успехов вам! Клубның бас бапкері Александр Седнев. Достар, Ақтөбе Ордабасы 9-шы турдың орталық ойыны. Ақтөбе үшін, Ордабасы үшін осы ойын өте принципиалды. Өткен жылда өткен матч естеріңізде шығар. Асхат Тағыберген өзін көрсетті. Фанаттар да оған ашылы болды. Ол да гол соқты. Бүгін негізі құрамда керемет бір дуэль. Жамбыл футболының түлектері Бауыржан Байтана мен Бауыржан Исламхан бір-бірлеріне қарсы. Екі дирижер және де Игорь Шацкий мен Бекхан Шазаданың дуэлі. Ал Ақтөбенің құрамында Самародов қайтадан негізгі құрамда, Ромеро тағы да шықты. Дегенмен Идрис Омаев осал құрамда қалды. Мүмкін екінші таймда оны көреміз деген ойдам. Рамазан Оразов осал құрамда қалды. Енді аққызылдар қалай шабуылдайды, соны көреміз. Ал Ордабасының сапында Тағыберген қайтадан бар, тағы да бір-екі соққы жасады. Шабуылда
Садовский мен Артем Беседин бар. Ордабасының проблемалары көп. Александр Седнев жақында кетеді дейді кейбір әлеуметтік пабликтер. Ал Бауыржан Абдабаитов, Ордабасының президенті, өз қызметінен кетті. Мүмкін жаңа бір президент келеді деген ойдамын. Ал Ақтөбенің проблемалары жоқ. Егер де Парфенов осы құрамды жасақтап, керемет бір ойнаса, шабуылда бірнеше гол соқса, сонда Ақтөбе міндетті түрде осы жылы чемпиондыққа таласады. Осы жылы Ордабасы мамандардың айтуынша чемпиондыққа таласпайды, себебі чемпиондар лигасында ойнайды, көптеген проблемалар бар, сондықтан да осы маусымда негізгі фавориттер Тобыл, Ақтөбе мен Астана. Ал бірақ та астаналықтар бүгін Атырауда 0-1 есебімен жеңіліп, үлкен бір мүмкіндік сыйлады. Сондықтан да Ақтөбе жеңіске жетсе, тағы да алға кетеді. Ойынның 21-ші минуты жарақат алған Темірлан Ерлановтың орнына Сағадат Тұрсынбай алаңға шықты. Ойынның жарты сағаты артта қалды. Аққызылдар шабуылдай бастады. Басында Бауыржан Байтананың соққысын Бекхан Шайзадан қайтарды. Кейін бұрыштама допты асырып, Әлібек Қасымның керемет бір мүмкіндігі болды. Бірақ та гол соға алмады, әзірше 0-0. Ал Ордабасы жайында не айтайын? Бауыржан Исламхан өте белсенді. Асхат Тағберген бірнеше рет соққы жасады, бірақ та қақпаға дәл тимеді. Игорь Шацкийдің осы матчта жұмысы көп деп айта алмаймын, дегенмен оң қапталдан Реджиналды және Садовский екеуі бірнеше рет бас асырып шабуылдады. Енді күрек таймның соңында Ақтөбе не Ордабасы біреуі гол соғуға міндетті. Негізі осындай матчтарда Исламхан, Тағберген, Байтана, Самородов секілді ойыншылар ойындардың тағдырларын шешу тиіс. Бірақ та өте көп күреседі футболшылар, соңына дейін күреседі. Мысалы, бағана Пластов және де Самородов соңына дейін күресіп, Максим соққы немесе пас жасайым деп осылайша топ алаңнан шығып кетті. Дегенмен футболшылар соңына дейін таласып жүр. Мүмкін екінші таймда өткір бір бастар немесе қауіпті сәттер көреміз деген ойдам. Ақтөбенің жартылай қорғаушысы Севаляс та белсенді. Бағана керемет бір пасты асырыпты, бірақ та доп Реджиналдының аяғына тиді. Егер де сол кезде Реджиналды болмаса, ал Самородов болса, міндетті түрде Бекхан Шайзада қорғаған қақпаға міндетті түрде гол соғушы еді. Ордабасының осы матчта жолы болмай тұр, себебі Темірлан Ерлановтан кейін тағы да Всеволод Садовский да жарақат алды. Оның орнына Дембо Дарболанға шықты. Ақтөбенің шабуылшыларына тұрақтылық жетіспейді. Біресе гол ұрады, біресе Самородов өзін көрсетеді. Кейбір матчтарда Жайро немесе Ромеро көрсетеді. Бірақ та Ыдырыс Умаев неліктен қосал құрамда қалған, мен жеке басым түсінбедім, себебі техникасы зор ойыншы, жылдамдығы керемет ойыншы. Егер де алаңға шықса, міндетті түрде екінші таймда өзін көрсетеді деген ойдамын, себебі Астанаға қарсы қалайша алаңға шықты, керемет голдың авторы атанды. Енді көрейік, бірақ та Самородов пен Ромеро екеуі пас алмасқанда бірін-бірі аздап түсінбейді деген пікірдемін. Сондықтан да екінші таймда Жайро шықса немесе Умаев шықса, енді көрейік достар. Осылайша алғашқы тайм аяқталды. Не айтайын? Ордабасы көбінесе допқа иелік ету жағынан Ақтөбеден басым түсті, бірақ та Аққызылдар керемет сәттерді ұйымдастырды. Бауыржан Байтананың керемет соққысы есімізде. Әлібек Қасымда керемет соққы жасады, қақпаға дәл тимеді. Самородов та тырысты, Ромеро да тырысты.
көрейік. Меніңше екінші таймда голдарды көреміз, себебі бірінші таймда олар көбінесе көп күресіп, допқа соңына дейін күресіп, осылайша керемет бір матчты көрдік деп айта алмаймын. Бәрі де екінші таймда болады. Екінші тайм және де Бауыржан Байтананы Дмитрий Парфенов Арман Кеңесовке алмастырды. Көрейік, Арман жақында жарақат алды, сөйтіп кейбір матчтарда екінші таймдарда ғана алаңға шықты, дегенмен жақында бабына келеді деген ойдамын. Гол соға алады, керек болса пас асыра алады, сөйтіп Байтананы осылай алмастырды. Дегенмен жамбылдық түлек меніңше нашар ойнады деп айта алмаймын. Тырысты, бір моменті болды, бірнеше рет пас асырды. Ал ордабасы болса, көбінесе шабуылға араласуда. Бауыржан Исламхан, белсенді Дарбо, белсенді Көрейік, Артем Беседин де бар. Алпыс екінші минут, қандай керемет мүмкіндік. Максим Самородов контратакаға шығып, оған Матео Барыч, қателеспесем, жоғары допты асырды. Солайша Самородов соққы жасады, Бекхан Шайзада қайтарды. Қазір бұрыштама допты ақызылдар орындайды. Ақтөбенің жанкүйерлері Дмитрий Парфеновты, Ыдырыс Омаевты алаңға шығар деп айтып жатыр. Мүмкін біраз уақыттан соң шынымен де ресейлік шабуылшы алаңға шығады, себебі Астана қарсы қалай керемет алаңға шықты, гол соқты. Сондықтан да аққызылдар шабуылдағанмен бәрібір Бекхан Шайзада бірнеше рет сейв жасап, Пластун, Малы сияқты орталық қорғаушылар бірнеше рет өз командасына көмектесуде. Ал ордабасы шабуылдамайды. Игорь Шацкий жай жұмыссыз тұр, жай ғана қорғаушыларға пас асырып, мүмкін матчтың соңында шымкенттіктер осы матчтың принципиалдығын ескере тұрып шабуылдайды, себебі 2 апта бұрын ғана Ордабасы Ақтөбеге Қазақстан кубогы аясында осы командаға жол беріп қойды. Есеп 0-0 болса, бәрібір Парфенов шәкірттері соңына дейін тұрысуда. Және ресейлік бапкер 77-ші минутта Ыдырыс Омаевты Максим Самородовтың орда шығарды. Және де Жайро алаңға шықты. Айтпақшы, осы Жайро Ордабасы қарсы керемет голдың авторы атанды. Енді қазір де соқса, ешкім таң қалмайды. Әрине, Ордабасының сапында екі өзбекстандық футболшы Шохбоз Омаров пен Жасурбек Яқшыбой жетіспеуіне, егер де осы футболшы екеуі де алаңда болса, міндетті түрде олар гол немесе ассист жасаушы еді. Оған қоса тағы берген бар, Исламхан бар, шабуылшылар да керемет, Дарбо да қосылды. Бірақ та Ордабасы осы матчта өте аз шабуылдайды. Сондықтан да Ақтөбе фаворит. Олар матчтың соңында қайтадан бірнеше рет шабуыл жасап, жеңісті голды соға тырысады.
достар, матчтың соңы бекермен келдім Астанадан. Голдарды көрмедік. Ақтөбе қаншама шабуылдаса да, осы шабуылдарды қауіпті деп айта алмаймын. Екінші таймда шымкенттіктерге қарағанда Парфенов шәкірттері мықтырақ ойнады. Ал Ордабасының проблемалары көп. Президент жоқ, бапкерді ауыстырамыз дейді. Инфрақұрылымның деңгейі төмен. Сондықтан да осы команда Чемпиондар лигасында қалай ойнайды? Осындай сұрақ қоямын. Күмәнді ойын. Сондықтан да егер де жарақат алған футболшылар жазда қатарға оралса, Ордабасы міндет түрде Еурокубокта мықты ойнайды. Ал қазірше олай айту қиын, себебі екінші таймда Ордабасы мүлдем шабуылдамады. Әрине заменалар болды. Дарболар, басқа да футболшылар шықты, Айбол шықты. Бірақ та Ордабасыны екінші таймда мүлдем көрмедім. Бір-екі шабуыл болмаса да болды. Ал аққызылдар әрине жеңіске лайық. Фанаттар осындай керемет атмосфера ұйымдастырды. Бірақ та Парфенов шәкірттері жеңіске жетпеді. Өткендегі матчпен салыстырсақ, Астанаға қарсы сол матчта да тең нәтиже болды. Сондықтан да психологиялық тұрғыда Парфенов өзінің шәкірттерімен сөйлесу керек, настроймен алаңға шығу керек, себебі осы Ақтөбе чемпиондыққа міндет түрде таласады. Ал егер Ордабасы шынымен де осылайша бірнеше матчтарда ұпай жоғалса, онда чемпиондыққа таласпайды. Жай ғана қола жүлде алса, осы нәтиже жеткілікті. Я понимаю, что каждый хочет что-то нужно делать. Соберитесь как команда. Вы же можете, вы же наши красавцы. Соберитесь, каким матчем и чемпионами не ставим. Пожалуйста, вас просим. Ребята, чуть-чуть смешите себя. Впереди домашние матчи. Еще два. Мы готовы все устраняем, ребята, не надо на остальном бьем, лучше пацаны. Они в этом начали, тяжело, не важны, продать минуты. Они все учатся, что такое выставки. Чуть-чуть серьезно, давайте. Следующий круг, работа просто, всю круг, давайте вывести все вместе. Что получилось, что не получилось? Обидно, конечно, что не получилось выиграть. Играли дома, как всегда, атмосфера была шикарной. Имели много моментов, но не забили, играли с чемпионом страны действующим. Так что считаю, что, должны были подбежать, но сегодня что-то не получилось. Но и они тоже хотели выиграть. Думаю, закономерно, наверное, с одной стороны. У Ордабасы вообще почти не было шансов, в отличие от Ақтөбе. Может быть, то, что фактор наших стен. Мы дома очень хорошо играем, но, повторюсь, мы с ними играем вторую игру за неделю, кажется, и поэтому было тяжеловато и нам, и им, но преимущество немного было на нашей стороне. Но мы играли с чемпионами, надо отдать им должное. Там зацепили в одном из эпизодов, да, травмы нет, все нормально? А? В одном из эпизодов зацепили, травмы нет? Нет, ничего, слава богу, все хорошо. И я извиняюсь перед Серегой, но, честно, не хотел наступать, и судья меня немного качнул. Так что все хорошо, обошлось для меня. Решай, да?